Өмірде қалағаным, деніңнің саулығы апа, есімде орағаның, жолыман андапа. Қазақ шаңырағында ата мен әженің рөлі қашанда зор ғой. Тіпті ұрпағымыздың жақсы адам болып қалыптасуына бірден бір себепкер жандар деуге болады. Қарты бар үйдің қазынасы мол деген сөз де бекер айтылмаса керек. Бар тәттісін сақтап, қақпасы ашылса болды, боталарым келіп деп тұра жүгіретін әжелеріміздің дені қашанда сау болсыншы. Польша еліндегі бүгінгі әжелер күніне байланысты бізде ақ жаулықты қарияларымызға тағы да бір рет көңіл аударғанымыз артық болмас. Қазақта әже немеренің қорғаны. Бұрын әже десе кез келгеннің көз алдына ақ кимешек киген, жасына ақылы сай, көреген қарт адам елестейтін. Ал қазір бұл ассоциация өзгерген. Шынымен бұрынғының әжесі қандай еді, қазір қандай? Профессор Сейіт Қасқабасовтың сөзінше, қазақ ұғымындағы әже кеңес дәуірінен бастап өзгере бастаған. Әже бүкіл союдық рудың дәстүрін, салтын сол балаға жасайынан сіңіреді. Ол балаға әкесінің арғы аталарын сезімдерін үйретіп отырады. Нарық кезінде ұзындық емес, жекелік әр адам өзінің индивидтік мінездері көрінбеді айырып. Осы кезде әжелердің рөлі төмендеп кетті. Неге? Қазір қарап отырсаңыздар, келіндер ата-енесінің қолында тұрмайды. Көпшілігі, бәрі де мен, көпшілігі. Ата-енесі қолында тұрмаған, оның баласы әженің қолында өспейді. Қазір қоғам дамып кетті. Немере ертіп жүрген кісілердің сырт келбетіне қарап әже деп айта алмайсың. Заманына қарай адамы деген осыдан кейін айтылса керек. Десек те қазір әжелерге құрмет қандай? Мысалы, отбасындағы тәрбиеге байланысты болып кетеді. Біріншіден. Екіншіден, әжені әже деп қабылдайтын, атаны ата деп қабылдайтын ситуациялар. Бұл ата-ананың бірінші, баланың ата-анасына деген қарым-қатынасынан баланың өзінің немересінің сол ата-әжесіне қарым-қатынасы туындайды. Сондықтан да бірінші отбасылық факторға тоқталып кету керек. Ал бала тәрбиесінде әженің алатын орны өте ерекше болып келеді. Но қоғамның дамуына байланысты көзқарастың да, экономиканың дамуына байланысты да көзқарастың әртүрлі өзгеретін уақыттар болады. Кейде әжелердің өздері жас адамша жаңағыдай жат қылықтар жасайтын ситуациялар кездесіп қалатын уақыттар болады. Бұл тақырыпты қозғаған себебіміз бүгін Польшада әжелер күні. Негізі елімізде шетелден енген мереке көп. Мысалы 8 наурыз, 1 маусым, жаңа жылда басқа елден келген. Біздерде қарттарды күн деген бар ғой. Соны пайдалануға болады. Оған арда әже күні бе? Қарттарды күні, қарт ата, қарт әже, қарт ата, қарттардың күні бар. Соған арнайы сөйліп, сонда бір реңк берсе, қарт өзгертеге көбіне сол атыларға барады, аналарға барады. Бірақ сол кезде әженің рөлін көтеріп, әжені насихаттап, әжелерді сондай үлкен балалар өсірген, немерелерін өсіріп аққан, әжелерді насихаттап көрсетіп, үлгі көрсетіп, ол жақсы болады. Бала болғасын ойнамай тұратын бет, өздерінің тәртіптері де қызық. Тарбаңдаған әл бақасы құрғыр тарбаңдап барып сөмкі көзі кіріп кеткен шығар, оған қожа кінәлі ме екен? Қоғам өзгерсе де осындай бауырмал әжені сағынатынымыз анық. Алайда кешегінің келбетін сақтамаса да жаңа ғасырда халқының салт дәстүрін дәріптеп, шежірені ұрпағының құлағына сіңіретін әжелер образы жоғалмаса дейміз. Маржан Нүсіпбек, арнайы қайырлы таң үшін.